الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عن عائشة رضي الله عنها قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا فرغ أحدكم من التشهد الآخر فليستعذ بالله من أربع يقول اللهم إني أستعذك من عذاب القبر وعذاب جهنم وأستعذ من فتنة المحيا والممات وأستعذ من فتنة مسيح الدجال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قرمت محترم جماعات Бүгінгі бір күндік хадисімізде Айша анамыздан имам муслимде риуайет етіліп келген мына бір хадиске тоқталамыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям біздерге айтқан екен, кімде кім намазында соңғы отырыста ташахуд дұғасынан кейін, салауатынан кейін Алла тағаладан мына төрт қиындықтан сақтауын сұрасын дейді. Біріншісі қабір азабынан. Адам баласының қиындық кезеңінің бірі қабір екен. Сол жерде біздің сұрағымыздың жеңіл болуын, сол жерде біздің жағдайымыздың жақсы болуын осы намазымыздан кейін, салауатымыздан кейін оқу пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сүннеті екен. Екінші, тозақтың отынан сақтануды намаздан кейін сұраңдар дейді пайғамбарымыз. Үшінші, өмір менен өлімнің қиыншылығынан дейді. Бұл жерде ғалымдарымыз өмірдің қиыншылығы деген өмірдегі жол болмау, күнәға батып қалу, күнәлі амалдар істеп қалу, Алланың ашуын келтіретін бір амалдарға түсіп қалмауды, осы өмірдің фитналарынан, дүниеге берілуден, әр түрлі Алланың берген сынақтарынан аман есен өтуді Алладан намазда сұрап алыңыздар дейді. Соңында тағы да не деді? Өлімдегі фитна деді. Өлімдегі қиындықтан Алладан пана сұраңыздар деді. Бұндағы айтқысы кеп тұрғаны, ғұламаларымыз өлім аузындағы деген пікірге тоқтаған. Яғни, адам баласы жан алқымда болған уақытта, қасында иманы жолдас болмаса, иманы сол кезде кәміл болмаса, не бір түрлі шайтанның азғыруларына түсіп, сөзі тілі калимаға келмей, өмірінің соңы жағымсыз жаман амалмен өтіп кету қаупі де бар екен. Сондықтан амалының ең соңы болған өлім сәтінде жақсы халде өткізуді намазда сұрауымыз керек. Ең соңында Масих Дажжалдың фитнасынан аман болуды пана сұраңдар деді. Аман болудан пана сұраңдар деді Алла Тағаладан. Ахирет заман жақындағанда мұсылмандарға үлкен бір сынақ болады, ол Тажжалдың шығуы. Яғни Дажжалдың шығуы. Ол ақиқатты жалған қып көрсететін, жалғанды ақиқат қып көрсетіп беретін Алланың бір қалауыменен пенделерге келетін үлкен бір сынақ екен. Соның жаңағы сынағынан сүрінбеуді біз намазымызда сұрау керек. Бір риуаятында Аллаһумма инни аузу бика миналь мәсами валь мағрам деп те келеді. Я Алла Тағалам, мен сенен күнәға батудан, қарызға батудан пана сұраймын деп те айтыңдар дейді. Бұл да адам баласындағы қиындықтың бірі. Сол кезде бір сахаби тұрып айтқан екен, «Я Алланың елшісі, қиындықтардың қатарына неге қарызға батуды сұрадыңыз?» дегенде, қарызға батудан Алладан пана сұрауым, яғни қарызға баттыра көрме, қарыз қылдыра көрме деп сұрауымның себебі дейді. Кімде кім қарыз алса, ол көп сөйлеуге айналады. Көп сөйлеуінде өтірік айтуға айналады, алдауға айналады деді. Ең соңында уәде береді, бұзып қоя береді деді. Сондықтан қарыздың ар жағында уайым қайғы бар, қарыздың ар жағында адамның ақылағының бұзылуы бар. Алла Тағала осы қиындықтардан намазда
ташахуттан кейін, салауаттан кейін сұрап қалуымызды біздерге үйреткен екен. Осы дұғаны жаттап алыңыздар. Әр намазымызда осы дұғаны оқып жүрсек, біздердің иншалла екі дүниелік өмірімізде жақсы болады екен. Тыңдағандарыңызға Алла разы болсын. Ва ахиру дауана. Алхамдулиллахи раббиль аламин.